Армысыздар, эфирде сұхбат бағдарламасы, сіздермен бірге Ернар Тайжан. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы, сыбайла жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігімен бірлесіп, пандемия кезіне жасалған қаржылық құйтырқы әрекеттерді анықтап алдын алған. Нақтырақ айтсақ, мемлекеттік сатып алу кезінде медициналық халаттардың, қорғаныш құралдарының әрқайсының бағасын өсіріп, негізсіз көтеріп отырған, тіпті 5 есеге үстеме бағамен сатпақшы болған. Осылайша 22,8 миллиард теңгенің қолды болмауының алдын алып отыр. Мамандар мұны бірыңғай сатып алу терезесі портал арқылы білген. Бүгін біз осы портал жұмысы жайында толығырақ тоқталамыз. Бұл портал мемлекеттік сатып алу кәсіпкерлерді қатыстыруға қалай ықпал жасайды. Кәсіпкерлер үшін бұл портал қаншалықты қажет деген сауалдар төңірегінде бізге Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бизнес-сарапшысы Жанна Тайбергенова айтып беретін болады. Қош келдіңіз, Жанна. Сіз бізбен бірге Skype арқылы байланыстасыз. Саламатсыз ба, құрметті Ерлан. Иә, Ернар. Аха, енді уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Алғашқы сауалдан бастайық. Мына бірыңғай сатып алу терезесі жоғарыда атап өткен. Қандай қызметтерді ұсынады және ол не үшін құрылды? Ең алдымен осы сұрақтан бастасақ. Әрине, елбасының тапсырмасы бойынша Қазақстан Республикасының Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы мемлекеттік сатып алуға көптеген кәсіпкерлерді тарту мақсатында, ықпал жасау мақсатында ақпараттық талдау порталы бірыңғай сатып алу терезесін іске қосқан болатын. Яғни бұл портал 2019 жылдың 1 тамызында өндірістік пайдалануға берілді. Сонда порталдың миссиясы қандай? Мысалы, қазір кішкене қысқаша айтып өтейін. Бізде осы жоспар барысында көптеген жаңағы таңқаларлықтай жаңалықтар болды. Себебі көптеген мемлекеттік алаңдарының өз алаңдары болуы, сонымен қатар әр өз мемлекеттік мекеменің өзіндік ережелерінің бар болуы. Мәселен, Самұрық-Қазына компаниясының өзіндік ережесінің болуы, холдингтердің Байтерек, Қазагро, СК Фармация, осындай ұлттық компаниялардың өзіндік ережелері болып табылды. Енді қазіргі таңда біз осы 12 мемлекеттік алаңдарды 9 алаңын біріктіруге қол жеткіздік. Осы 9 алаңдар бойынша қазір кәсіпкерлер еш қиналмай, біздің портал арқылы 9 алаң бойынша ағымдағы тендерлердің жоспарлары бойынша, немесе осы ағымдағы тендерлердің қай уақытта болатындығы туралы бір мезгілде ақпарат ала алады. Қазіргі таңда бұл процесс толығымен іске асырылған, және де шағын бизнес үшін бұл қызмет тегін болып табылады. Қазіргі таңда біздің порталда 5600 астам тұтынушыларымыз бар, және де 5000-нан астам тұтынушылар қазіргі таңда біздің қызметімізді тегін пайдалануда. Кәсіпкерлер үшін портал несімен ыңғайлы? Кәсіпкерлерге үшін порталдың пайдалылығы, олар өткен тендерлерге анализ сараптама жасауына болады. Мәселен, бір мезгілде, бір уақытта өздеріне қатысты жұмыс, тауар, қызмет туралы бүкіл ақпаратты бір мезгілде ала алады. Яғни оған хабарлама келіп отырады. Өзінің электронды поштасына келеді хабарлама, сонымен сәйкес жеке кабинетіне де бұл хабарлама дер кезінде келіп отырады. Және де тағы да айтып кетем, бұл шағын кәсіпкерлер үшін тегін, ал егер де сәл кішкене толығырақ, немесе олардың жұмыс, тауар және қызметтері сәл көбірек көлемде болса, бұл қызмет кішкене 20 мың теңгені құрайды жылына, тағы айтып кетейін. Ал егер де толық ақпарат алып, талдау жасағысы келген кәсіпкерлеріміз үшін сәл қымбатырақ, 50 мың теңгелік бизнес пакет деп аталатын тарифімізді айталамыз, ұсыналамыз. Себебі бұл тарифте өзінің жаңағы кәсіпкер өзінің бәсекелестігін кім екенін талдауына болады, және өзіне қажетті мекемелердегі сатып алу қанша бағасымен алып келіп жатыр, өзіне нақты тауарды, қызметті немесе жұмыстың бағасын көруіне болады, өзінің бәсекелестік кім екенін көруге болады, және де осы Қазақстан бойынша мемлекеттік сатып алуда өзінің жаңағы үлесі қанша пайызын құрағанын да көріп, арғырай талдау жасауына болады. Яғни өзінің жаңағы жұмыс, тауар, қызметін
үлкейту, кеңейту барысында талдау жасап, ары қарай өзінің сатып алуға қатысу жоспарын кеңейте алады. Анна, бұзушылық белгілері бар сатып алуларды анықтауда сыбайла жемқорлыққа қарсы қызметпен сіздер қандай ынтымақтастық байланыс жасайсыз? Біз Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа байланыс іс-қимыл агенттігімен бірлесіп жол картасына қол қойдық, және де қызметкерлердің 18-іне өзіміздің жұмыс өніміміздің аясында жұмыс деп үйреткен болатынбыз. Және де айта кетерлік жағдай, осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметтеріне арнайы 15 есептен тұратын дашборд әзірлеген болатынбыз. Және де осы дашбордтар арқылы ол кісілер өздерінің жаңағы мүмкіндігі бар, бұзушылығы бар мекемелерді анықтап, жұмыстарын атқарып келе жатыр. Мына мәселен, осы бәріміз білеміз, 20 жылы Наурыз бен сәуір айында төтенше жағдай жарияланған болатын. Осы төтенше жағдай жарияланған кезде көптеген мемлекеттік ұйымдардың бір халатты 200 мың теңгеге жоспар қойған, және де қорғаныш костюмдерін өте жоғары бағада сатып алмаққа ниет білдірген ұйымдарды көрдік. Бірақ та осы дайындалған дашбордтардың арқасында сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс агенттігі осындай жоғары бағамен, негізсіз жоғары бағамен сатып алуға ниеттенген ұйымдардың бағаларын төмендетуге ықпал етті. Сол ықпалдың арқасында қазіргі таңда 22,8 миллиардтан астам ақша үнемделіп отыр. Бұл бюджетте яғни бұл бірыңғай сатып алу терезесінің тиімділігін айтуға болады бұл жерде. Яғни демек осы порталдың арқасында осындай нәтижеге қол жеткізіп отырмыз, солай емес пе? Иә, осындай үлкен жаңағы қомақты қаржы мемлекеттік бюджетте қалып отыр. Сонымен қатар айта кететін, осы жердегі әр тапсырыс беруші қандай да бір өнім берушіге жасаған қандай да бір қарапайым механизм бар екенін бәрімізге түсінікті. Мәселен айтып кетейін, осы жерде көптеген ұйымдардың алдыңғы жылы 200 мың теңгеге жуық шамамен алынатын ноутбуктарды көптеген мекемелер 300-400 мыңнан астам ақшаға сатып алынған ұйымдарды көрген болатынбыз. Дашборд арқылы анықтаған болатынбыз. Иә, әрине, әр ноутбуктың өзінің ерекше сипаттамасы бар. Ал егер де осы сипаттамалар бір-біріне сай келетін болса, бұл жерде өте үлкен күмән туғызатын анық. Сондықтан бұл бәрін анықтамығына осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттігінің қызметкерлері әрде жұмыс жасап, алдағы уақытта да үлкен жетістіктерге қол жеткізеді деп ойлап отырмыз. Осы біздің арнайы дашбордтардың арқасында. Түсінікті. Енді келесі қояр сұрағым, жалпы шағын бизнес өкілдерін қызықтыратын анық, мәселен, сатып алулардың бәсекелестігі қалай анықталады? Сатып алудың бәсекелестігі, жалпы айтқан кезде, бұл сатып алуларда бәсекелестігі, бәсекелестік тәсілдермен өткізілген сатып алулардың үлесін көрсетеді. Яғни Қазақстан бойынша бұл орташа есеппен 44,4% көрсететін болса, Шымкентте сатып алудың басым бөлігі 62,3% бәсекелестік тәсілмен өткізген болатын болса, Нұрсұлтан қаласында бұл тәсілмен 33,9% тек қана бәсекелестік тәсілмен өткізген. Ал енді қалған үлесі, яғни 66,9% ол бір көзден, яғни әр түрлі негіздемелермен сатып алынғанын көруге болады. Яғни бұл жерде қандай да бір көптеген жаңағы үнемделмеген тендерлерді анықтауға болады осы бәсекелестік арқылы. Сондай ақ Қызылорда облысының өңірін алатын болсақ, өткен жылы 146 миллиард теңгеге келісімшарт бар екені көруге болады дашборд арқылы. Тапсырыс берушілер саны 12,024 болатын болса, ол жерде мүмкін болатын бұзушылықтарды система автоматты түрде анықтайды. Яғни бұл мүмкін болатын бұзушылықтардың сомасы 9,4 миллиард теңгені көрсетіп отыр. Яғни бұл сол үшін өте қомақты жағдай.
Түсінікті. Ал біз мемлекеттік сатып алуды ұйымдастыру жалпы тиімділігінің ең үздік және ең нашар көрсеткіштері қай өңірлерде қандай да бір аралық рейтингтер бар ма? Әрине. Яғни тағы да айта кетейін, біздің бірыңғай сатып алу терезесі порталы арқылы мемлекеттік сатып алудағы жаңағы ұйымдастырудың тиімділігінің ең үлкен және ең нашар көрсеткіші бар мекемелер өңірлерді анықтауымызға болады. Мәселен айта кететін болсақ, Қостанай облысының Арқалық қаласында мемлекеттік бюджетті 15.8%-ға үнемдеуге қол жеткізетін болса, Түркістан облысының Мақтаарал ауданында бұл үнемдеу тек қана 2.1% ғана көрсетіп отыр. Және де Алматы қаласының Наурызбай ауданын айта кететін болса, бұл өңірде 94.1% бәсекелестік тәсілмен өткізілген тендерлер, бұл жалпы өте жақсы көрсеткіш болып табылады қазіргі таңда. Ал сонымен қатар Түркістан облысын алатын болса, бұл көрсеткіш тек қана 6.5% ғана көрсетіп отыр. Бұл жерде енді айта кететін жайт бар. Түркістан өңірінде біз былтыр білеміз, осы Өзбекстанда дамбылардың жарылыс болу салдарынан төтенше жағдай енгізген болатын. Және де Түркістан облысында аймақтарда көптеген ірі құрылыс нысандарын енгізуіне байланысты көп ұйымдарды бір көзден тартуға мәжбүр болған болатын. Бұл да жаңағы бәсекелестік неге үлкен ықпалын тигізді деп ойлаймыз. Мысалға енді бәсекелестік қабілетті бұл қарапайым механизм. Енді қарапайым кез келген ұйым, мәселен, бензин немесе қағаз сатып алу керек дейді, және ол тендер жарылған кезде қандай да бір үнемділік болу керек. Үнемділік болады да. Ал көп мекемелер, біз дашборд арқылы қараған кезде, көп мекемелердің қанша жоспарда қанша сома болса, сол сомада олар жаңағы сатып алынған мекемелер де бар. Түсінікті. Сұхбатымызды қорытындылай келе, енді алдағы уақытта қандай жоспарларыңыз бар, сонымен бөлісіп өтсеңіз? Алдағы уақытта бізде қазіргі уақытта өнеркәсіп және қарапайым заттар экономикасы бөлімінде жерді қамту үлесін көрсететін жалпы отчет бойынша жұмыс жасап жатырмыз. Яғни кез келген тұтынушыға болсын, тұтынушы немесе жаңа сатып алушы немесе жаңағы жеке кәсіпкерге осы жүйеде сатып алдың жергілікті қамту үлесін көргісі келетін болса, олар дер кезде осы үлесті көруге болады және талдау үшін де жаңағы отчетті бірден жүктеуге мүмкіндік туып отыр. Яғни әлде алдағы уақытта да көптеген жоспарлар бар, ол жоспарлармен жұмыс жасап жатырмыз. Енді бұл жоспар қолданысқа енгізілген кезде міндетті түрде сіздерге айтып жеткізетін боламыз. Рахмет, істеріңізге береке тілейміз. Құрметті көрермендер, естеріңізге салайық, бүгін біз эфир барысында бірыңғай сатып алу терезесінің кәсіпкерлерге тиімділігі жайында сөз еттік. Бізбен бірге байланыста болған Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бизнес сарапшысы Жанна Тайбергенова болатын. Өзіңізге тұшымды пікірлеріңізге алғыс білдіреміз. Ал мен сіздермен келесі эфирге дейін әзірге қоштасамыз. Аман сау болыңыздар.